Сәлем, достар! Сіздермен бірге Жайсан. Және де бүгінгі серияда мен «Кір» деген қорқынышты әңгімені аударатын боламын. Қайырлы таң! Айтпақшы, бұл видеоны көріп отқан балалар лайк басып, подписаться етіп кетіңдер немесе қарындас. Ал видеоны бастаймын, мен аударамын. Это история о молодом человеке. Бұл жас адам туралы қорқынышты әңгіме. Корпорации. Ол бір үлкен компанияда жұмыс істеген және ол үйіне түнде қайтқан. Он шел по Ол үнемі түнде жүрген және жолда бір бомжды көрді. Дядь сейчас будет просить Ол менен қазір ақша сұрайды деп айтты. Мен оған копейка да бермеймін. Ой, ақша жоқтар. Ол бірден қасынан өтіп бара жатқанда, ол бірден қолын созды. ему свою трясущуюся руку. В надежде получить Ол өте кедей тұғын, үстінде киімі де жоқ. Және ол қолынан ұстады және де қатты қатты күлді. приговаривая. Грязь, Кір, кір, батпақ. грязь. Сен қолыңдағы өте кір батпақ. Отвали от Ол меня, кетші менен, бомж. мою руку. Мен қолымды кір қылдың ғой. Мои руки Ой, мен қолдарым кір, кір ғой мынауың. Смыть всю Қалай, өте қалай кір болды? Екі қолы бірден кір болды ғой. Қалай сонда бұл? Смыть. Бұны жуу керек, жуу керек бұл бүкіл кірді. В голове у него были слова этого грязного старика и его Бұл шалдың беті, үсті басы кір, кір және де Парень так терісі, обеспокоен, түрі қорқынышты болды. Және де жігіт оған кішкене біртүрлі болып көрінді. Жігіт оны бұл кетсінші одан, қолын жуайын деп бармақшы болды. Үйіне барып, ол қолын жуды. оттолкнул жену и побежал в ванную. Ол жуып тұрды, өте жуа берді, жуа берді. Және де ол біртүрлі, ол 10 минут бойы жуды. Және оны әйелі келіп, неге көп уақыт жуасың деп айтты. Но он крикнул на Ол нее. бақырып жіберді да, шығарып жіберді ваннадан. Және ол жуа берді, жуа берді, түрі қорқынышты болды. Он все тер и тер. Ол жуа берді. Он не переставая Және ол вообще тоқтаған жоқ, жуа берді қолын және де ыстық суды қосты. из ванны его жуткое бормотание стало. Түрі қорқынышты болды, тістерін шығарды, күлді. Вечера он вышел из ванны. 2 сағаттай өтті және ол ваннадан шықты. Бледным, глаза ввалились. Және оның түрі қорқынышты болып шықты, үсті басы су су, көзі көгеріп, тамырлары шығайын деп тұрды. Және ол өте қорқынышты күлді. Қара, менің қолым тап таза, мен оларды сабынмен бірге жудым. Ха ха ха, менің қолым тап таза. Достар, бұл видео өте қызықты болды, если менің ойымша. Осы видеоға лайк басып, подписаться етіп кетіңдер, колокольчикті басыңдар. Келесі қорқынышты әңгіме түсте болады және түсте мен аралды ары қарай жалғастырамын. Сондықтан лайк басып, подписаться етіп кетіңдер. Бүгінгі видеомыз бітті, пока.